Ақжайық аудандық ауруханасы жанынан ашылған инсульттік орталықта алғашқы ота жасалды. Аурухананың нейрохирургы Сергей Ерниязов жасаған ота сәтті аяқталып, науқастың жағдайы жақсарды. Әріптесім Лұқпан Елеу ақжелеңді жанмен сұхбат құрып, еңбек жолына үлді. Жәнібек ауданының тумасы осы инсульттік орталыққа ауыр халде жеткізілген. Қан қысымы көтерілу салдарынан ес-түссіз жағдайда қабылдап алған ақжайықтық ақжелеңділер дереу ота жасайды. Диагностикалық сараптаудан өткізіліп, науқасқа бірден хирургиялық көмек көрсетіледі. Қандайма ота жасау хирург үшін жауапты іс. Соның ішінде бүкіл тірек қимыл мүшелері мен сезім рефлекстеріне жауап беретін миға хирургиялық ота жасау өте күрделі әрекет. Сондықтан дәрігерлер 3 сағат бойы науқасты аман алып қалу жолында күресіп, сырқат адамның есін жиғанын орталық қызметкерлері ұйықтамастан күткен. Операциядан кейінгі кезеңде реанимациялық палатта 3 күндік уақытта ем алғаннан кейін инсульттік орталықтың жай палатасына кейін ауыстырылды. Қазіргі таңда бұл науқас басында сөйлеу қабілеті және қимыл қозғалыс қабілеті айырылған және ауыр күйде түскенмен қазіргі таңда реабилитациялық емін толық алып шықты. Қазіргі жағдайда науқас өзіне қызмет көрсете алады. Серік Ерниязов өткен жылы Нұрсұлтан қаласындағы нейрохирургиялық орталықта тәжірибе алмасса, Оралда бірнеше ота жасауға қатысқан. Жаста болса, біліктілігі жоғары ақжелеңді дәрігердің ауылдық жерде жұмыс істеуі көпке үлгі тұтарлық. Облыс әкімінің тікелей қолдау арқасында Ақжайық ауданаралық инсульттік орталықтың ашылуы өз нәтижесін көрсетіп отыр. Өткен жылдың 1-ші желтоқсанында тұңғыш президент күні мерекесінде пайдалануға берілген орталықтан 13 науқас емделіп шыққан. Аз уақыт аралығында сауыққан адамдар үшін бұл жақсы көрсеткіш әрине. Инсульт деген сөз жаңа геморрагиялық, ишемиялық деп бөлінеді ғой. Осында көршілес аудандар 5 ауданға қызмет жасады, көрсетеді. Жәнібек ауданынан пациент болды, Жанғала, Қазталов аудандарынан пациенттер болды, Орал қаласынан болды, осы жаққа келіп жаңа оқыс ауырып қалған кезде бізге түсіп, енді Аллаға шүкір түскен пациенттердің барлығы да оңалып шықты. Инсульттік орталық аса қажетті медициналық құрал жабдықтармен толық қамтылып, білікті мамандар да жеткілікті. Өңіріміздің оңтүстігінде орналасқан 5 ауданға қызмет ететін инсульттік орталықтағы дәрігерлердің өз қызметіне деген адалдығы көпке үлгі болып қала бермек. Ұлықпан Елеу, Дастан Бижанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.